Өндіріс көлемін арттырып, Қазақстанды үлесті дамыту. Осы сынды тапсырмаларды облыс әкімі Ерік Сұлтанов өңіріміздің құс шаруашылығымен айналысатын кәсіпорындардың алдына қойды. Аймақ жетекшісі құс еті және жұмыртқа өндірумен айналысатын 4 бірдей серіктестікті аралады. Тілшіміз Мағжан Ахмадина жалғастырсын. Фирма Алекри жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнімдері ел халқына жақсы танымал. Бүгіндері серіктестік шығаратын жұмыртқалар республикада ғана емес, ресейліктердің де үлкен сұранысына ие. Олар Свердлов облысының құс фабрикасымен тығыз байланыс жасайды. Құс кешені аталмыш кәсіпорынның асыл тұқымды Хайтсекс Браун және Хайтсекс Уайт тауықтарына басымдық беріп отыр. Олардың жұмыртқалары сапасымен ерекшеленетін көрінеді. Везде оборудование у нас новое. Барлық цехтарда жаңа заманауи қондырғылар орнатылған. 5 цехта техно, тағы біреуінде германдық Биг Дайчман құралдары қойылса, ал жас құсарға арналған корпуста испандық Зуками фирмасының қондырғылары жұмыс істеп тұр. Кәсіпорын жұмысымен танысқан облыс әкімі Ерік Сұлтанов серіктестік жұмысына оң бағасын берді. Қазір мұнда 6 цех бар. Солардың ең ірісінде 120 мың тауық шоғырланған. Былтыр мұндағылар өндіріс көлемін 100 миллион данаға жеткізген. Ендігі меже бұл жетістікке тоқмей ілісмей, бұл көрсеткішті 120 миллион жұмыртқаға жеткізу болып отыр. Ал мына цехта жұмыртқалар автоматты түрде тазартылып, сұрыпталады. Транспортер деп аталатын украиналық қондырғы дайын өнімді салмағы, көлемі және сапасына қарай 6 топқа бөліп іріктейді. Мұндағы машиналар сағатына 54 мың дана жұмыртқаны сұрыптауға қауқарлы. Ал дайын болған өнім қораптарға салынады. Бұдан кейін өңір жетекшісі серіктестіктің азық цехына да барды. Мұнда германдық химиль маркалы қондырғылар орнатылыпты. Ол жем азықты қоспалармен араластырып, белгілікті мөлшерде береді. Бұдан соң аймақ басшысы Ерік Сұлтанов АТСК жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне аялдады. Қазір кәсіпорында 360 мыңнан астам тауық бар. Мұндағылар облыс әкімін құстарды күтуге жасалған жағдаймен таныстырды. Қазір мұнда 74 мың жас балапан бар. Олар испандық Зуками фирмасының арнайы торларында шоғырланған. Бұл жерде құстар 3,5 ай бойы өсіп жетіледі. Кейін өндірістік цехқа жөнелтіледі. Ал мына жерде кәсіпорынның сұрыптау цехы орналасқан. Мұнда дәрумендерге толы тауарлар жайғастырылыпты. Өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов Петропавл бройлер фабрикасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де ат басын бұрды. Аталмыш кешенде 120 мыңға жуық бройлер тауығы бар. Осы айда кәсіпорын 140 тонна өнім берген. Енді бұл көрсеткіштерді жақсарта түсу көзделген. Тауық еті Теріскей мен Қарағанды Астана қалаларына жөнелтіледі. Жалпы мұнда 50 адам еңбекпен қамтылған. Бұдан соң облыс әкімі Ерік Сұлтанов Адель-Кус жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де соқты. Бұл алғашқы кәсіпорындарға қарағанда қарқын енді алып келе жатқан жас мекеме. Мұнда небәрі 190 мың бас құс бар. Жұмыртқаны Қазақстанның барлық аймақтарына жібереміз. Өнімді қаламыздағы дүкендері мен сауда орындарында да кездестіруге болады. Жәрмеңкелерге ұдайы қатысып отырамыз. Жалпы мемлекет бұл салаға жақсы қолдау білдіреді. Мұндағылар айына 3-7 миллион дана жұмыртқаны саудалайды. Келешекте мекеме алпауыт кәсіпорындармен терезесін теңестіруді көздейді. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.